Облыста әлеуметтік қызметке мұқтаж 3000-нан астам ақтөбелік болса, олардың бабын табу үшін байыз таппай жүрген 370 әлеуметтік қызметкер бар. Стандартқа сәйкес 8 түрлі бағытта қызмет көрсетеді. Мемлекеттік міндеттердің ең маңыздысын жүзеге асыратын сала туралы келесі бейнематериалда. Бүгінде облысымызда әлеуметтік қызметтерге мұқтаж 3191 адам бар. Оларға 400-ге жуық әлеуметтік қызметкер қарайды. Оның ішінде Ақтөбе қаласы бойынша 1662 жалғыз басты қарт болса, 406 мүгедек бала. Стандарттарға сәйкес 8 қызмет көрсетеді. Атап айтар болсақ, әлеуметтік, тұрмыстық, медициналық, психологиялық, педагогикалық, еңбек, экономикалық, құқықтық және мәдени қызметтер болып отыр. Әлеуметтік қызметкерлер үйінде күтім жасау, жартылай стационар уақытша болу және стационар жағдайында арнайы әлеуметтік қызметтерді көрсетеді. Жалғыз ілікті қарттарға және стационар жағдайында мүгедектерге арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету үшін облыста 2 мемлекеттік медициналық әлеуметтік мекеме жұмыс істейді. Я, жалғыз басты қарт азаматтар мен мүгедектерге стационар жағдайында арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету үшін облыста 2 мемлекеттік медициналық әлеуметтік мекеме жұмыс істейді. Онда 614 жалғыз басты қарт азамат пен мүгедек тұрады. Нөмірі 1-ші әлеуметтік қызмет көрсету орталығына қарасты, өздеріңізге белгілі, мүмкіндік шектеулі балаларға арналған бөлімше бар. Ол жерде қазір бүгінгі таңда орталықта 49 бала тәрбиеленіп отыр. Оның 38-і ұл, 11-і қыз. Уақытша болу жағдайында арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету үшін 65 орындық белгілі бір тұрғылықты жері жоқ адамдар үшін әлеуметтік бейімдеу орталығы да бүгінгі таңда жұмыс жасайды. Бұнда 20 төсек орынға арналған баспана да ашық. Қызметкерлерге қосымша ақы жұмыс күрделілігіне байланысты белгіленеді. Айта кеткен жөн, соңғы 3 жылда әлеуметтік сала қызметкерінің жалақысы 2 есеге өсті. Райгүл Иншбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.